жылыжай қожалықтарына жеңілдіктер жасалама. ма қайырлы кеш қымбатты көрермен мәдәлі өздеріңізбен бірге бүгін студиямызда қайрат балабиев мырза парламент мәжілісінің депутаты қош келдіңіз студиямызға бұл енді ә, түркістан өңірінің жылжайларына қатысты екен сіздің жасаған yeah, yeah. сауалыңыз ә, соның ішінде жалпы ауданы ә, жалпы аудан егер алатын болсақ алпыс жеті пайызы осы облысқа тиесілі депсіз ғой түркістан өңіріне жылыжайлардың иә бірақ осы қаңтарда қалың қысқа қалың қарға төтеп бере алмаған ә, жылыжайлардың тоқсан төрт пайызы шаруалардың өз күшімен салынған депсіз иә yeah. yeah? бұл жерде негізгі проблема қандай сонда бұл жылыжайларда негізгі проблема мынау ә, үкіметтен ә, мемлекет жағынан ә, біздің шаруаларға ә, жаңағы несиелер ұзақ мерзімді арзан несиелер берілмейді сондықтан да ә, шаруалар ә, өздері өз қолымен салып алады жаңағы ә, ол технологиясы стандартқа сай келмейді сондықтан да ә, былай айтқан кезде үнемдеп салады ғой иә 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 сондықтан да биылғы қыста қар көп жауды соған ә, шыдамай көптеген ә, біздің жаңағы жылыжайларымыз бұзылып қалды mm -hmm ал егерде бүгінгі мені көтеріп отырған жағдайым мысалға бізде ә, облысымызда түркістан облысында үлкен ірі өндірістер жоқ барлығы осындай жаңағы ә, ауыл мен кіші және орта бизнеспен айналысады сол шаруаларды біздер қолдауымыз керек өйткені егерде біздер қазір оны қолдамасақ бізде жұмыссыздықтар көбейіп кетеді дұрыс айтасыз yeah, иә көбейіп кетеді сол көп болмас үшін біздер қазір мынау ә, мемлекеттен үкіметтен жаңағы ұзақ мерзімді бес ә, пайызға дейінгі несиелерді біздер шаруаларға беруіміз керек сол кезде олар ә, жақсы стандартқа ә, технологияға сай ә, жақсы жақсы ә, теплицаларды салады біздің жаңағы ә, шаруалар өте түркістан облысына еңбекқор келеді ә, оларға жаңағындай ә, ә, арзан кредиттер берілсе жаңағыдай ә, төмен бағада олар ә, ә, өздері жылыжайды салып Ө, жағы көкөніс өнімдерін көбейтер ол кезде қосымша Ө, жұмыс орындары да ашылатын ет. Ө, Аула манаты деген бағдарлама бар ғой бар Ә, түркістан облысында ә, жұмыс істеп бастады ма хабарым жоқ екен бірақ ақтөбе өңірінде нақты осы ауыл аманаты жобасының негізінде ауылдың тұрғындары иә ол ә, сіз айтып отырған нағыз ауыл шаруашылығы саласы мал өндіру жаңағы көкөніс өндіру тағы да басқа иә осы саланың азаматтары ауыл аманаты бойынша қазір алып жатыр жаңа сіз айтып отырған арзандатылған несиенің бірден бір көзі осы шешімі бола алмай ма ол аманаты жобасы енді оны жылыжайға берсе болады ғой ауыл шаруашылығына Ауыл тұрғындарына болса yeah. болды қандай өндіріс көзі болса да ешқандай проблема емес енді ө, осы енді беріле бастайды ғой yeah. осы уақытқа дейін берілген жоқ mm -hmm. егер де берілетін болса шаруалар біздің шаруалар дайын mm -hmm. жылыжайды салуға өнімді өндіруге жаңа бекер айтып отқан жоқ мұ, біздің ә, республикадағы ә, бүкіл ә, жылы жайлар 67 пайызды құрайды деп ә, бізде ң, бұрындары ә, осы уақытқа дейін ә, жеңілдетілген субсидия беріліп кеген бір екі жылдай иә yeah. сол кезде бізде жылы жайлар өте көп салынды сөйтіп ә, шаруалардың барлығы жылы көбейтіп ә, көп салып бұл айтқан кезде енді дамып кезде субсидияны алып қойды А алып қойды иә содан бері шаруалар қиналып бізде көптеген жылыжайлар бізде бұзылған жылыжайлар өте көп қай жылы алып қойды субсидияны субсидияны бір екі жыл берілді тағы бір уже жеті сегіз жылдай болды берілмейді, берілмейді берілмейді иә yeah? yeah. mm -hmm, берілмейді иә содан бізде шаруалар қиналып әлең өзін өзі күн көріп келе жатыр былай mm -hmm. айтқан кезде mm -hmm. өйткені басқа yeah. жұмыс жоқ иә yeah. былай пайда тауып жатқан жағдайлары жоқ бірақ жаңағы осылай жұмыс жасап кележатқан шаруалар өте енді сіздің сұрауыңыз ол субсидия емес қой сіздің сұрап отырғаныңыз сұра... несие ұзақ мерзімді несие қой. де ауыл шаруашылығын дамыту үшін а, субсидия да менсұрты субсидия да сұрап yeah? отырсыз yeah? иә yeah? өйткені менің білуімше ауыл аманаты жобасы нақты осы шаруаларға арналған жоба негізі ауылдың тұрғындарына yeah, yeah, арналған yeah, yeah, жоба жеңілдетілген несие беріледі ол жерде дұрыс айтасыз ол проблеманы шешу бола алады деп ойлаймын мен менде ойлаймын бола алады деп ол енді беріле бастайды дұрыс мәселе білесіз ба неде мәселе меніңше сіздің әріптестеріңіз бар мәслихатта отырған иә өзіңіз бар мына түркістан өңірінен сайланған мәселе сол ауыл аманатына бөлінген қаржының діттеген жеріне расында шаруаларға әділетті бөлінуі біреудің қалтасында кетпеуі ә, коррупцияға жол бермеу өзіңіз білесіз кезінде субсидия деп те талай ақша бөлінді бірақ оның нәтижесі көрінбей қалған мәселе бар ғой сіздердің тараптарыңыздан осы бюджетті бір қадағалауға мүмкіндік бар ма жоқ па әлде әрине жаңағы әкімшілік жағынан ә қадағалау болады иә yeah. партия аманат партиясы жағынан қадағалау болады сондай ақ өткенде ғана президентіміз айтты ғой әрбір сол мемлекеттің ақшасына Ө, прокуратура саласы ақшаға қарау керек деп иә yeah, yeah. сондықтан да мен ойлаймын осындай бір қадағалаулардан кейін ө, ә, ақша ұрлау деген болмайтын шығар mm -hmm. сол бөлінген ақшаның барлығы елдің халықтың игілігіне жарайтын шығар деп ө, мен солай санаймын mm -hmm. енді өзіңізден сұрағым келеді мысалы түркістан облысының әкімшілігі иә иә енді ауыл аманаты жобасының операторы менің білуімше бәрібір жергілікті атқарушы орган ғой иә иә жергілікті атқарушы органмен мысалы сіздің иә сол елдің атынан сайланған депутаттың арасында сіздерде бір байланыс бар ма мысалы? қанша бөлінді ауыл аманатына болашақта мысалы иә кімдер қол жеткізді қанша пайызбен алды қандай салаларда нақты деген сияқты Осында бір байланыс орнатып қадағалауға мүмкіндік бола ма деп сұрағым келген ғой менің yeah. оның ішінде мәслихат депутаттары да бар сол жерде отырған бюджетті да қадағалау тиіс әрине оны жағы әкімшілікте те қадағалайды ауылдық мәслихат депутаттары да облыстық мәслихат депутаттары сондай ақ біздің мәжіліс депутаттары да қадағалайды сондай ақ аманат партиясы да қадағалайдым сондықтан да мен өзім ойлаймын бұл ақшаны қазір күтіп отқан шаруалар өте көп сондықтан да бұл өте бір сондай мықты былай айтқан кезде программа болып отыр мемлекеттен аманат партиясынан mm -hmm. сондықтан да ә, осы ә, барлығы халықтың игілігіне жақсылыққа жарайды ғой деп ойлаймын тағы mm -hmm. бір сауал иә мен негізі ә, дәл осындай жаңа өзіңіз айтып отырған жылыжайдың көлемін ә, қазақстанда басқа жерде көрген жоқпын ә, түркияда көрдім әр үйдің алдында жылыжай салып қойып сол жерде егін егіп табыс отырған халықты мен өзіңіз айтқандай түркістан өңірінде оның ішінде мынау қазығұрт бар шымкенттің айналасы иә осы өңірлерден көрдім енді мәселе мәселен түркияда мен бірнеше рет айттым бұл мәселе жөнінде әр үйдің алдына келіп өсірген өнімді алып кететін компаниялар бар иә біздіңше сол жаңа өзіңіз айтып отқан өңірге осындай бір компаниялар жетіспейтін сияқты иә өнім өткізу проблема екен ол жерде шіріп жатқан өнім көп жоқ бізде негізі өнім өндірсе өнімді өткізетін жер өте көп көп өте көп оны ресейге де алып кетеді сондай ақ қазақстанның өзі мынау солтүстік орталық қазақстанның барлығын алып кетеді бізде ең басты мәселе сол мынау өнімді өндіру Ғы. соған өнімді өндіруге дейін жағдай жасауымыз қажетпіз жаңағы ә, шаруаларға субсидия беріп сондай ақ оны жаңағы қысымен жылтады ғой сол жылтуға, мысалға көмір жетіспейді көмір жетіспейді иә yeah, биыл көмір жетіспей ә, шаруалар қиналды ол көмірді мысалға ә, кейбір көмірлер келет, сапасыз келет. сондықтан да сапалы көмірді ә, мен бүгінгі депутаттық сауалымда қойып отырмын соны мынау жаңағы ә, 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 жергілікті әкімшілік облыс әкімдері барлығы қадағалап өзі бір жерде көмірді жинап өйткені шаруалардың оның алдын ала сатып алуға олардың да ақшасы жоқ м сондықтан да соны мынау жаңағы үкімет болып жаңағы облыстық әкімшілік болып біздер жаңағы бір жерге көмірді жақсы көмірді жинасақ ә, қажетті уақытта шаруаларға тарқатып беріп отырсақ сол үлкен жеңілдік ә, ә, болып көмек болатын еді мемлекет жағынан үкімет жағынан сіздің Құртым. әріптестеріңіз көтерген тағы бір мәселе болды ол мынау ә, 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 өзбекстаннан келетін көршіміз көкеніске дәл мезгілінде тыйым салу яғни біздің шаруалардың өнімі өсіп пісіп жетілген кезде Ө, сол мемлекеттен келетін өнім көп болады сондықтан да өткізу бір проблема болады деген мәселе айтылды сол мезетте мысалы жаз мезгілінде тыйым салуға жеттеген. деген сіз мұны қолдайсыз ба әлде қолдамайсыз ба мен енді өз мен бұны қолдамаймын Ғы, неге егерде егерде біз мысалға өткен, біздің шаруалар қиналып әрең күнін көріп отыр ғой иә yeah. олар пайда таппайды жаңағы өзбекстаннан арзан өнім келіп жатқаннан кейін ө, біздің шаруалар қиналып қалады бағасы бағас түсіп кетеді бағасы түсіп кетеді өнімнің ал егерде субсидия беріліп отырса ол ғы. кезде шаруалар үлкен жәрдем болып сондықтан да ояқтан жақтан кіріп жатса да ешқандай зиян болмайтын еді ғы сондықтан да мен жаңағы субсидия сұрап отырғаным сол жаңағындай жеңілдіктер сұрап жаңағы көмір дайындап беру шаруаларға жәрдем беруіміз қажет деп отырған себебім сол егер де мысалға біз осының бәрін дайындап беріп отырсақ бізде мынау түркістан облысында қазіргі мынау жылыжай мәселесін екі он есеге дейін көтеруге де болар еді көбейтуге болар еді егерде мысалға бұрындары беріліп келген субсидиялар егер де алынып тасталмағанда қазір бізде жылыжай мәселесі бір елу жүз есеге дейін көп болуы мүмкін еді ол деген не ол деген қосымша ә, салық мемлекетке ол деген жаңа жұмыс орындары барлығы жұмыспен қамтылады деген сөз еді сондықтан да біз қазір оңтүстік облыстарда оңтүстік аудандарда біздерде жұмыссыз жүрген адамдар да жетеді сондықтан да солардың бәріне жұмыс табылып былай айтқан кезде әлеуметтік экономикалық жағдай түркістанның көтеретін еді өйткені бізде үлкен өндірістер жоқ түсінікті ал шекараның дәл мезетінде иә мысалы сол жаз мезгілінде жабуына неге қарсысыз егер бізде өсетін енді біз қамтамасыз ете алатын көкөніс дәнді дақыл білмеймін бұл былай айтқан кезде бизнес қой иә бизнесті негізі Ә, жаңағыдай ә, кедергі келтіруге болмайды ол өзбекстан бола ма қазақстан бола ма барлық де біз оны мысалға тоқтатып ол жақ кедергі болатын болсақ өнім аз болады дағы мысалға халық одан сайын қиналып қалады жалпы халық өйткені өнім қымбаттайды ғой мхм түсіндіңіз өзбекстаннан келіп жатқаннан кейін ол өнім мысалға арзан болады жаңағы біздің шаруалардың айтып жатқан себебі сол ғой жоқ енді біздің жаңағы түркістан өңірінің иә өңірінің бір өңірдің шаруалардың өндірген өнімі қамтамасыз ете алмай ма бізді бізді жаңа қамтыла алмайды қамтамасыз Мен жаң сізге алмай. айтып отырмын ғой бізден жылда жылға жаңағы жиырма екінші жыл жиырма бірінші жылмен салыстырған кезде бізде жетпіс екі тоннаға дейін өнім аз өндіріліпті Үм. бізде жаңа айтып отырмыз ғой біз өзіміз өндіргеннен басқа он есе бізге артық өнімдер көп кіреді бізге сол өзбекстаннан Mm -hmm. сондықтан да оны тоқтатуға да болмайды негізі біз өз шаруаларымызға жәрдем керек. керексй mm -hmm. мәселені тек қана солай шешуіміз қажет mm -hmm. менің айтқаным ә, енді еуразиялық економ... экономикалық одаққа кірмейді ғой көршіміз иә жаңа өзіңіз айтып отырсыз он есе көп келеді иә yeah. деген мәселеде кейбір әріптестеріңіз расында солай ұсыныс айтады себебі бұл шешу жолы болуы мүмкін бұл біздің шаруаларға стиму болады енді енді қараңыз оның екінші жағы бар Үху. біз ол жағынан шаруаларға көмектескенмен біз қарапайым адамдарға көмектеспей қаламыз жаңа өнім қымбат болады ғой мхм а мынау көп болғаннан кейін өнім арзандайды түсіндіңіз ба сондықтан да мысалға ол шаруалар көмектескенмен халық көп қой бізде халыққа көмектеспей қаламыз халық ол көзді қиналып халық ертең наразы болады сондықтан да мен өзім ойлаймын ол ә, шекара ашық болу керек былай айтқан кезде бизнес дейміз ғой енді бизнеста кедергі болмау керек ол қай мемлекет болсын қай жер болсын біз мықты болсақ біз өз шаруаларымыздың жағдайын жасауымыз керек біз тек қана солай шешуіміз біз. ол шекараны жауып ол іс болмайды ол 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 тірлік емес ол түсінікті сіз енді жаңаға бір жолы ретінде субсидияны айтып отырсыз шаруаларды қолдауда иә бір жолы ол ыыы ә, жеңілдетілген несие беру ұзақ мерзімді иә солай ғой yeah, иә біздің шаруалардың жаңа сұрап кеттім ғой өзіңізден ә, бізде мысалы ауыл аманаты жобасын талқылаған кезде ыы ә, негізі алғашқы ой ол сол жерде ә, бір компаниялар болу керек олар ә, барлық өнімді өндірушіден жаңа сатушыға дейін жеткізумен айналысатын ұйымдастырушы ә, бір компаниялар болу керек дегенді айтқан болатын демек ә, сіздің сіз айтып отырған өңірде мұндай қажеттілік жоқ мұндай компаниялар бар иә бұл енді бұл компания негізі ә, менің керек жоқ өйткені бұл арада тағы бір де пайда, пайда, пайда болады Үху. ол не қыламыз ол мысалға егерде мысалға өнімді өндіріп оны егерде сата алмай қиналып жатса ол кезде ә, айтуға болар еді бірақ сіз айтып отырсыз мұндай проблема жоқ деп отырсыз ондай проблема жоқ бізде ол жаңағы ә, Бұл айтқан кезде шыққан өнімді сату ол проблема жоқ мәселе оның қаншадан сатылатынында оның бағасының төмендігінде болды? оның бағасы жаңа, иә айтып отқанымыз сол ғой жаңағы біз ол үшін жаңағы ауыл шаруашылығы өте оңай былай айтқан кезде бизнес емес сондықтан да біз әр уақытта түсінікскпен қарап сол ауыл шаруашылығына тек қана бұл жылыжай емес барлық Ө, ауыл шаруашылығына мемлекет жағынан үкімет жағынан ә, басқа бір озатты мемлекеттер сияқты әр уақытта көмектесіп отыруымыз керек Ұғы. сол кезде ғана біз ә, ә, сол түркістан ә, ә... өңірінің ә, азаматтарымен кездесуге барған едік осыдан ә, аманат партиясымен бірге осыдан бір ә, үш сайлаудың алдында бір екі ай ма үш ай бұрын сол кезде айтылған бір мәселе болды мынау мақта өндірушілер иә ә, соның көлемін шектеп негізінен мынау елімізге жетпей жатқан көкеністі, тағы да басқа дақылдарды өсіру жеміс жидек өсіру деген мәселе көтерілді бұған мақта өндірушілер үзілді кесілді келіспейтін көрінеді иә проблема бар ма ондай мен осының алдында да депутаттық сауал жолдадым иә yeah. онда мен жаңағы онда да айтып отырмын мақта өнімі керек ол да керек жаңағы сіз айтып жатқан көкөніс керек ә, мысалға ә, жылдар бойы біздің ә, мақтарал ауданының ә, шаруалары сол мақта егіп үйреніп қалған сондықтан да сол ә, мақтаның жаңағы өнімімен бала шағасын асырап отырғаннан кейін соған үйреніп қалғаннан кейін соны еккісі келіп тұрады ол кісілер ә, сондықтан да одан ә, ә, негізі біз ол ә, мақта өнімін дамытуымыз қажет ол үшін біз ол қайтадан айтам, оларға да жәрдем жасауымыз керек бұрындары да мысалға мемлекет жағынан субсидия берілген сол субсидия берілген жылдары біздің жаңағы шаруалар жақсы дамиды субсидия бермеген кезде шаруалар қиналып қалады оларға өйткен, егер де субсидия берілсе олар өзінің жағы жанар жағай майын сол химиялық жаңағыдай селитрасы бар амофозын уақытылы сатып алады дағы уақытылы мақтаға дәрі дәрмекті береді сол so кезде өнім көп болады дағы олардың жағдайлары жақсарады жағдай жақсы болады а, олар сол бұрындар сондай болған сол өмірді қазір армандайды ғой А қазір мысалға жаңағыдай ол субсидияны алып тастаған жаңағы гектарлық субсидия дейді сондықтан да жаңағы шаруалар соны сұрайды ғой келген жаңағы үкімет басшылары келсе де да депутаттар келсе де негізі қандай жағдайда болғанда да шаруаға біздер жағдай жасауымыз керек ол шаруалар енді өздері басқа жаңағыдай сіз айтқандай көкөніс басқаға өту үшін уақыт керек оларға шаруаларға түсіндіру жұмыстары керек сондай ақ олардың пайдасы көптігін біз дәлелдеуіміз керек сөйтіп барып өткізуімізге қажет оны бла түсінікті енді өзіңіз білесіз мына соңғы уақытта әсіресе азаматтардың қарапайым азаматтардың арасында мемлекеттен сұрайтын азаматтар көбейіп кетті деп деген бір ә, түсінік пайда болды иә сондықтан мемлекетке қол жайып отыра бермей ә, керісінше бір тірлік етіп білмеймін басқа да бір шешу жолдарын тауып деген сияқты иә осындай бір әрекетке көшу керек деген ой айтылады көбінде енді осы тұрғыдан алған кезде мүмкін субсидия сұрай беруде де артықтық ететін шығар деймін да мүмкін расында бір жеңілдетілген ұзақ мерзімді несие беру керек шығар негізі несие де берілу керек Ага. несиеде берілу керек субсидия берілу керек екеуі де берілу керек өйткені бұл ауыл шаруашылығы деген ол оңай жұмыс емес жақсы иә азаннан кешке дейін мысалға еңбек етеді ә, жаңағы пайда көрсек дейді ал егерде біз мысалға ә, бізде мемлекетте жағдайымыз бар ғой жәрдем беруге жоқ мәселе ол өнімнің бізге жеткен кезде мәселен астаналықтарға бір неше есе қымбат болып жететінде ал өнім өндірушінің тек қана сол өнімінің өндірген көлемінде ғана тіпті табыста та таппайтын өзіндік құнын ақтай алмай қалатын болып тұр ғой яғни ортадағы барлық пайданы сол бас қатырмаған делдалдар ортадағы иә мүмкін бір ірі компаниялар иә мүмкін бір сатушылар соларын тауып кетіп тұрғанда болып тұр ғой мәселе жоқ ондай емес ол негізі жаңдай субсидия бермес үшін сондай ақ жаңағыдай үлкен жаңағы арзан несие бермес үшін жаңағы мен өзім ойлаймын сондай <рай> <рай> айтылатын сылтау ол жақсы сіздің бизнесіңіз бар ма осы салада жоқ мен бұл салада бизнесім жоқ жақсы мен негізі мынау бұны неғып отырған себебім мен сізге түсіндірейін біз депутаттар халық жағында болуымыз керек түсіндім халықтың ә, аманаты қылақ қылақ? аманаты жақсы үе. рахмет үе. студияға келіп халықтың аманатын көтергеніңіз үшін алғыс айтам өзіңізге енді мәселе сіздер айт сіздер көтерген мәселе тек қана осы сөз жүзінде емес бірігіп қызмет етіп соның арқасында бір заң жобасына мүмкін иә кейін іске ұласады деген сеніміміз мол көп рахмет алғыс айтамын өзіңізге Ардақтаған ертең жүздескенше аман сау болыңыздар